Өзге тақырыпқа ойыссақ. Бала көрермендермен байланыс бәсеңдемейді. Алматыдағы Өміршен өнер ордасы мемлекеттік қуыршақ театры онлайн форматта жүйелі жұмыс атқарып келеді. Елімізде жарияланған төтенше жағдай кезінде мәдениет саласының еңбеккерлері қалың көпшілікті рухани байыту жолында түрлі жобалар жасап, көрермен назарына ұсынуда. Кішкентай көрермендерді ғана емес, ересектердің өзін сан қилы қуыршақ өнеріне қызықтыруда. Бүлдіршіндер гаджеттерден сансыз ақпараттарды алып, интернет желісінен түрлі бейне жазбалар көруге мүмкіндік алды. Театр кішкентай көрермендерді онлайн түрде өтетін түрлі қызықты жобалармен, айрықша айдарлармен таңдандырып жатыр. Күн сайын театр әртістері қызықты ертегілер оқып, оны театрдың әлеуметтік желідегі парақшаларына жүктеп отырады. Қуыршақ театрын сағынған құлыншақтар үшін қайырлы түн балақай және балаларға базарлық айдарлары бар. Театрдың ішіндегі шығармашылық жұмыс бойынша әртістерді бізде карантин екен деп жатқан жоқ. Балаларға арналған үйдегі жағдайда әртістер үйлерінде балаларға арналған жаттығулар онлайн режимде жаттығу көрсетіп жатыр. Қайырлы түн балақай атты бағдарлама бойынша балаларға кешкі ертегі оқып беріп жатыр. Әрине бәрі үй жағдайында. Театр жұмысы бірте-бірте жалғасып келеді. Әзірге қызметке кірісіп кеткендер қуыршақ дайындау цехының мамандары ғана. Жуырда өнер ордасында 30-40 шақты қуыршақ қатысатын Шәмші Қалдаяқовқа арналған қойылым дайындалмақ. Үш шебер бірігіп, бірі қуыршақтың механикасын жасаса, енді бірі оны сылаумен айналысып тегістеп шығады. Ал қуыршақ дайындау шебері соңғы қадам жасап, олардың бетін акрил бояуымен бояп, сахнаға әзірлейді. Карантиннің алдында бір 50% жұмыс бастап қойған болғанбыз. Бірақ та мына карантин басталар кезде біз жұмыс тоқтап қалды да. Одан кейін біз онлайн арқылы үйде жасайтын болып едік, бірақ ол ыңғайсыз болып қалды. Үйде себебі жағдай жоқ. Арнайы уақыты бар спектакльдің басталатын. Енді осы жақын арада әртістер келіп репетициясын жасап кетеді. Ертеңнен бастап қуыршақ театрының шығармашылық ұжымы мына сахнада қызу дайындық жұмыстарын жүргізетін болады. Екі ай көлемінде спектакльдерін онлайн режимінде көрсетіп келген театр енді алда жоспарланған репертуар кестесін толықтыратын болады. Сая Меңдеке, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.